tegin bilim alu öz aldına bir bölük dünya. Bugünkü bizden engelimiz jañağı konkurslar men türkü baykauларга. Осылардын бәрі айтып отқанымыз жаңағы ақша болып кетті. Я министрліктен 514-ші бұйрығына ғана сүйеніп сол бұйрықтағы олимпиадаларды ғана өткіземіз. Бір тарақ мынадай сертификат алу үшін түрлі-түрлі байқаулар өткізу қалыпты дәстүрге айналып келе жатыр. Бұл жасырын емес. Республика көлемінде біздің балалар жүлдегілі орындарды алып отырса, яғни ол ешқандай жаңағы сатып алусыз, ешқандай таныс тамыр арқылы емес, балалардың шынайы еңбегінің жемісі. Анау жай мектептердегі балалар көңілден тысқары қалып қоятын сияқты. Сол себепті балаларын жақсы дайындаса, аудандық қалалық кезеңге қатыстырса, содан іріктелініп алған балалар бізге облыстық кезеңге келіп қатысады. Білімін жетілдіремін деп кеп тұрған бала болатын болса, қосымша өткізе ала ма? Мысалға? Жоқ, біздің орталықта өкінішке орай ондай қызмет жоқ. Яны кішкене білдіріп шығару үшін біз түстен кейін, сабақтан кейін әр оқушымен жеке-жеке жұмыс жасадық. Кеш жарық, қымбатты көрермендер, бүгінгі біздің бағдарламамыз мектеп оқушылары арасындағы түрлі байқаулар, конкурстар жайларында болмақ. Сол себепті біз бүгін студиямызға арнайы мамандарды шақырған едік. Нұртай Уәлиқызы, ардагер ұстаз, және Ақмарал Ақиыққызы, жетісу дарыны, облыстық дарынды балалар және талантты жастарды анықтау, қолдау оқу әдістемелік орталығының зияткерлік шараларды ұйымдастыру және халықаралық ынтымақтастық бөлімінің меңгерушісі. Қош келдіңіздер. Рахмет. Енді жаңа айттым, қысқа ғана мектептегі оқушылардың бүгінгі тыныс-тіршілігі, егер шынына келетін болсақ. Яғни байқау, конкурстар. Әрине, барлық жерде бірдей деп айтуға болмайды, бірақ дегенмен де әлі де мүмкін менікі дұрыс болмас. Осы салада заң бұзушылық па, я болмаса заңға қарама қайшы әрекеттер ме? Көптеген осы оқушылардың арасында бір тарақ мынадай сертификат алу үшін түрлі-түрлі байқаулар өткізу қалыпты дәстүрге айналып келе жатыр. Бұл жасырын емес. Бұны кімдер ұйымдастырып жатқан? Әрине, мемлекет тарапынан емес. Министрліктер емес, облыстық, аудандық білім бөлімдер емес, жаңағы тысқары өздері арнайы орталықтар құрып алған мамандар өткізіп жатқан. Осы қалай болғанда да баланың білімін одан әрі дамытуға көмектесе ме? Сіз енді ардагер ұстаз ретінде пікіріңіз қандай жалпы бүгінгі тыныс-тіршілікке? Мен кеңес кезінде істедім, бірақ та кеңес кезінің көптеген жаңағы қиын мәселелері де болды, ал енді көптеген пайдалы да бізге мәселелер болды. Бұл кезде біздің оқушылар шын ниетімен жаңағы оқитын. Мектепте оқыған кезде жаңағы біз адал оқушыларды, шын білімді оқушыларды жаңағы жоғары көтеретінбіз. Біліміне қарай. Біліміне қарай. Сонда бізде 1600 оқушы болды. Сол 1600 оқушының ішінде 1-ші класстан 10-ші класқа шейін кереметтей жақсы оқыған, білімді, өзі кіп кішкентай қыз Гуля деген қыз болды. Сол Гуля қызы да бізді артекке жіберді, бүкіл артекке. Сонда ол бүкіл мектеп қуанды. Сондай жақсылықтарды көріп, артекке барғанда бүкіл мектеп емес, аудан қуанатын еді ғой. Аудан да қуанды, иә. Сонда жаңа біздің ғана мектептен шыққан үшін. Сонда жаңа басқа балалар да соған талпынып, тек қана оқитын еді. Тек сабақ оқитын еді, білім алатын. Ол кездегі балалар білімді балалар болатын. Енді мен айтайын дегенім, кеңес кезінде енді тағы айтатыным, оқуға түскен кезде оқушылар тегін оқитын. Тегін оқитын, ешқандай ақылы оқу болмады ол кезде. Біліміменен егер оқушы түсетін болса, ол енді білім, тегін білім алу өз алдына бір бөлек дүние. Бүгінгі біздің әңгімеміз жаңағы конкурстар мен түркі байқауларға. Осылардың бәрі айтып отқанымыз жаңағы ақша болып кетті. Ал енді ақшаны мен осы кейін кезде көріп жүрмін. Өз пенсияға шыққаннан кейін көріп жүрмін. Көптеген енді ардагерлер үйінде істеймін, ардагерлер үйінде істегендіктен де мектеп біз 27 мектепті аралаймыз. 27 мектепті аралағанда да аса байқайсың. Мысалы кейбір жаңағы көптеген қажет емес жаңағы жүлделі орындарды береді.
Енді ата-аналар соны алуға тырысады. Бір біраз тиінін берсе де соны баласына соның жетістігін көру үшін алуға тырысады. Анағызында өзім байқап отсам, қазіргі балалардың білімі көбінесе мына соткіге қарайды, көбінесе жаңағы еңбекпен жұмыс жасамайды. Сондықтан жаңағы көбінесе балалардың білімі бұрынғыдай емес сияқты маған. Енді маған мүмкін мен қателесемін. Қателесетін шығармын. А бірақ та маған солай көрінеді. Ата-баба дәстүрін жаңа 27 мектепте тексеріп барамыз. Сонда енді қарасаң біраз ғана 1000 оқушының ішінен біраз ғана оқушылар ғана көтеріліп шығады. Ал енді қалғандары отырады. Дұрыс айтасыз. Соны айтуға тура келіп тұр енді. Нұртай апай, қасыңыздағы маман Ақмарал Ақиқызы Жетісу дарыны орталығында үлкен бір мекемені бөлімді басқарып отыр. Енді бұл кісі ардагер ұстаз. Жаңа өз айтты, біз кеңестер одағында жұмыс істеп едік. Ол кезіңде бір сосындай бір жақсы қасиеттері, балаларға білім беру ерекшеліктері деп қынжыла айтып отыр, қиналып айтып отыр. Сол бір сәттерді қазір көрмей отырмын деп отыр ғой енді. Сіз қалай ойлайсыз? Сіз енді бүгінгі күні еңбек етіп отқан маман ретінде. Енді мүлдем жоққа шығаруға болмайды әрине. Бірақ та біздің енді жалпы орталық жайлы кішкене сөз болсын айтып кетейін. Біздің орталықтың негізгі міндеті осы олимпиадалар менен конкурстардың облыстық кезеңін өткізіп, сол жерден іріктеліп балаларды алып, дайындап, ары қарай республика көлеміндегі, халықаралық көлеміндегі шараларға қатыстыру. Енді біздің орталық тек қана 514-ші бұйрықтың аясында ғана жұмыс жасаймыз. Бұл министрліктің бұйрығы ма? Министрліктің, иә, министрліктің 514-ші бұйрығына ғана сүйеніп сол бұйрықтағы олимпиадаларды ғана өткіземіз. Ол жерде бұйрықтардың барлығы бізде ақысыз, тегін және де балалардың өзінің өтініштерімен өткізілетін шаралар. Осы жерде міне бүгінгі күні бізде өте қуанышты жағдай болып жатыр. Өздеріңіз білесіздер, мына 23-ші, 24-ші оқу жылының басында жаңадан олимпиада шықты. Ауыл мектептерінің 9-шы, 11-ші сынып оқушыларына арналған жалпыға бірдей білім беру пәндері бойынша. Соның мысалы жаңағы бірінші кезеңі прокторинг арқылы өткізілді. Балалар өз еркіменен ешқандай қысымсыз өздерінің иіндарменен жаңағы тіркеліп қатысты. Мысалы сол бірінші кезеңге біздің Жетісу облысынан 3060 бала қатысты, тіркелді. Солардан енді прокторинг жүйесі болғаннан кейін, ол енді бірыңғай дарын ғылыми практикалық орталығының тарапынан тексерілді ғой, тексеріліп, сол жерден 211 бала облыстық кезеңге іріктеліп шықты. 211 баланың ішінде 41 бала, яғни бірінші орын алған және екінші абсолют орын алған балалар бүгінгі күнде мына Астана қаласында өтіп жатқан олимпиадаға қатысып жатыр. 14 менен 18-ші қаңтар аралығында жаратылыстану математикалық бағытындағы олимпиадаға біздің Жетісу облысынан 19 оқушы қатысып, міне бүгін ғана ертеңгісін ғана жақсы хабар естіді. Оны жүлделі орындарға ие болды. Яғни қоржынымыз кәдімгідей жүлдеге толып отыр. Ол нені білдіреді? Енді республика көлемінде біздің балалар жүлдегілі орындарды алып отырса, яғни ол ешқандай жаңағы сатып алусыз, ешқандай таныс тамыр арқылы емес, балалардың шынайы еңбегінің жемісі деп білуге болады. А енді сондай жетістікке жету үшін біздің орталықтың көптеген еңбегі істеліп жатыр, жұмыстар атқарылып жатыр. Біздің осы Жетісу облысында бірақ қана өкінішке қарай университет бар. Сол себептен біз Алматы қаласы менен Алматы облысындағы 8 университетпен меморандумға отырғамыз оқу жылының басында. Сол меморандум аясында күзгі демалыс кезінде Алматы қаласында Әл-Фараби атындағы ұлттық университетіне 41 баламыз барып, сол жерден оқу жаттығу жиындарына барып қатысып келді. Енді міне қыстық демалыс кезінде тағы да міне осы демалыстар болады ғой. Сол жерлерге де біз сондай оқу жаттығу жиындарын ұйымдастырып отырмыз. Жақсы. Ақмарал Ақиқызы, сіз жақсы жағын айтып отырсыз. Дұрыс. Оған біз қуануымыз керек. Бұл енді біздің болашақ балаларымыздың мынау өсіп келе жатқан жас, мына кісі айтып отқандай, балалардың білімділігін артып, жаңа ғана қуанышты хабар естідік. Қандай қуанышты? Жетісу өңірінің балалары республикалық жаңағыдай конкурстарда топ жарып жатса, ол жалпы бәрімізге қуаныш жағдай. Бұл
қуанышты жағдай, қуанып отырмын. Бірақ та бір миллионнан ғана біреу ғой. Жақсы, иә, дұрыс айтасыз. Дұрыс айтасыз. Өте дұрыс айтасыз. Иә, дұрыс айтасыз. Енді жаңа сіз сондай бір қуанышты жақсылықтарды айтып отырсыз ғой. Оның бәріне жаңа сіз айтқандай топырақ лақтыруға болмайды. Тас лақтыруға болмайды. Дегенмен де біздің өсіп жатқан өркениетті елдің болашақ жастары, балалар көп. Қазір Құдайға шүкір жаңағы ниш мектептері, Назарбаев зияткерлік мектебі, мынау Алматыдағы Жаутиков физика математикалық мектептері, оның филиалдары ашыла бастады қазір облыс өңірлерде мысалға. Сол балалар негізі басым көпшілігі сонда мықты балалардың бәрі сонда жаңа сіздер айтып отқан дарында оқиды. Анау жай мектептердегі балалар көңілден тысқары қалып қоятын сияқты. Сол себепті мысалға енді қазір жаңа сіз айтып отырсыз, сол Жетісу дарынды балалар орталығынан сондай балалар жетістікке жетіп жатыр. Енді ол жерде дарынды балалар сіздердің мықты-мықты мамандар дайындағаннан кейін. Енді біздің айтып отқанымыз бүгінгі төңіректегі әңгіме, ал облысымызда қаншама мектептер бар? Қаншама? Оның бәрі сол сіздің Жетісу дарынды мектеп орталықтарына келіп кіре алмайды ғой. Енді жоғары оқу орындарына түсу үшін сертификат керек біреулерінде. Мысалға, жоғары оқу орындарына. Сол себепті ата-ана амал жоқ баласын жаңағы мынау зерделі, алтын сақа, ақ бота, кенгуру сияқты атпен өздерін орталық құрып алған орталықтар бар. Солар жаңағыдай байқаулар өткізеді, конкурстар өткізеді. Ол міндетті түрде ақылы. Мен енді әрине бағасын білмеймін, 20 мың теңге ме, 100 мың теңге ме. Содан кейін жаңағы жерде ол сол жердегі жүлдегерлер мен жеңімпаздарды анықтап, жақсылап анықтаса, таза, әділ түрде жөн болар еді. Бірақ олай да болмауы мүмкін. Өйткені жерде ақша жүрген жерде білесіздер ғой не болатынын да. Әрине. Сол себептен олар өзін өзі қаржыландыру орталықтар болып есептелгеннен кейін біз осы тұрғыда сіздің осы тұрғыда білетініңіз бар ма? Осындай жеке меншік орталықтар жайында. Енді жалпы біздің орталықта жеке меншік орталықтармен жұмыс жасалмайды. Әрине, білеміз. Жалпы сіз енді мамансыз ғой, араласып жүрген. Енді естуіміз бар, әрине, естіп жатамыз. Кейде бір аудандарға бір хат жіберіп, я болмаса бір бұйрықтар жіберген кезде біз міндетті түрде хабарласамыз да айтамыз. Сіздердің электронды пошталарыңызға мына осындай нөмірдегі хат кетті. Сол хатты назарға алыңыздар деп біздің тарапымыздан кеткен хаттарға. Ал енді жалпы мына жаңағы ақылы олимпиадалар менен ғылыми жобаларға біз үзілді кесілді қарсымыз әрине. Оған ешқандай қолдау жасамаймыз. Өте дұрыс. Маман ретінде біздің де сұрап отқанымыз осы. Қолдамаймыз да, иә. Назарбаев мектебінде мен жылда 3-4-5 рет шақырады. Сонда Назарбаевтың мектебінің оқушылары бүкіл жан-жақтан жиналған дарынды оқушылар ғой. Сондықтан олардың біз қараған көзінің өзі ақылды ғой. Сондайлық әр сұраққа ойымылап тұрып жауап береді. Сонан кейін мен жылдың аяғында байқаймын. Осы 11-ші кластан Назарбаев мектебіне грантқа қанша оқушы түсті екен десем, 100% түседі ғой. 100% оқуға түседі, одан мықты мамандар шығады. Мен сондай мамандарды барлық бүкіл халықтың балалары сондай жаңа мамандық алып, сондай білімді болып шыққанын қалаймын мен. Әрине. Ал енді мысалы дәрігерге барамыз. Қазір дәрігерлер болсын, қай жер болмасын, қай сала болмасын, ақылы сабақ алады, ақылы білім алады. Ал енді сол ақылы білім алған бұрынғыдай дұрыс білім болмайды деп өзім ойлаймын. Өйткені дәрігердің алдына барсаң, компьютерге қарайды да сұрайды, сіздің қай жеріңіз ауырады. Өзің түгел айтып берсең, мынандай дәріні ішіңіз дейді. Мысалы, ауыл дәрі маған көмектесем ме, көмектеспей ме, мен толық зерттемейді. Сондай дәрігерлерде кездеседі. Айбір кейбір жас дәрігерлер, қазір біздің учаскенің бір жас дәрігер келді, керемет бір тамаша бала, арыдан ойлайды ғой, бәрі білімді бала екенін бірден көрініп тұр. Сондықтан мен тілейтінім, бүкіл халықтан тілейтініміз, осы біздің балаларымызды болашақ ұрпағымыз ғой ол біздің. Біздің келешегіміз ғой, біздің халқымыздың, өркендеген еліміздің, өркениетті болу үшін адамдарымыз білімді болу керек қой деп ойлаймын. Жаңағы Назарбаев зияткерлік мектебінде сіз айтасыз, балалардың мынау түрінен ақ жаңағы білімділігі көрініп тұрады деп мысалға. Көздері ойлы, сондай ойлы көз. Жаңағы біздің
жарай Жетісу далайық. Біздің осы Жетісу өңірінде жаңағы сол мектеп бар. Жаңа сіздердің дарын орталықтары. 20-ші мектеп жақсы. Өте мықты мамандықтар арасында. Мықты мектептер көп, көп. Жоқ емес. 5-ші мектептің оқушылары жақсы. Жаңағы біздің әңгімеміз неден шығып отыр? Осындай жақсы мектептер бар. Аз. Жоқ емес. Аз. Аздық етеді. Аз біріншіден. Екіншіден дарынды балалар Жетісу облысында мысалы 8 аудан 2 қала болатын болса, осынан мектеп түлектерінің, ой, жаңағы мектепте оқып жүрген дарынды балалар осы жерлерге барып орнығады. Иә. Yeah. Түседі. Содан кейін облыс көлемінде өтетін конкурстарды бұлар жеңіп алғанда кім жеңіп алады? Жеңіп алады. Білімі бар. Иә, yeah, білімі бар балалар міндетті түрде осы балалар. Сіз ерке жаңағы республикалық конкурстарда, байқауларда сіздің орталықтың балалары, жаңағы зияткерлік мектептің балалары, тағы да жаңа 20-шы, 24-ті ма, 20 ма? 20-24. 20-да, 24-ті сол лицейдің балалары жеңімпаздар қатарынан көрініп жатады. Yeah. А қалған неге анау Алакөлдегі мектептің, мынау Сарқандағы мектептің, yeah. мына Көксу мен Ескелдегі мектептің балалары солардың қатарынан көрінбейді. Yeah. Мысалға, yeah. біздің айтып отқанымыз mm-hmm. сол төңіректегі yeah. әңгіме. Yeah. Енді ол аудандағы қарапайым мектептегі балаларда жоғарғы оқу орнына түсіп, ертең маман болу керек қой. Yeah. Олардың ішінде де үздіктері бар. Жоқ емес. Бар, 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 бар. Амал жоқ. Бір тарақ сертификат керек болып тұрғаннан кейін жаңағыдай конкурстарды өткіземіз. Иә. Yeah. Бұл неге алдағы уақытта осын бір жүр, мен енді маман емеспін. Мен айтып отқан көргенімді айтып отырмын мысалға. Жаңа сіз айтқандай, Алматыдағы Жаутиков атындағы физика математика мектебінің былтырғы түлектері, былтырғы түлектері мен жақсы білемін. 4 мектеп, 4 класс қазақ тілінде бітірді. 4 класс орыс тілінде бітірді. 8 класс. Мысалға, сол мектептің балаларының бәрі түгел Назарбаев университетіне түсті. Астанаға. Түгел 8 класстың оқушылары. Бір таныс бала айтады, бір класс біз түгел бір курс соған түстік дейді. Білімді ғой. Білімді айтып отқаным білімді. Енді бұлардың неге олар түгел барып Назарбаев университетіне түсті? Біз ертеде бұдан 10 шақты жылдар бұрын осы мектептердегі оқу білімін, оқу класстар санын 12 жылдық қыламыз дегенде біз күлгенбіз шынын айтқан кезде. Yeah, yeah. Бұлар қалай 12 жыл бала деп. Сөйтсе бұл әлемдік стандарт екен ғой. Жаңа физика, математика мектебін бітірген балалар Жаутиковта шетелдегі оқу орындарына түсу үшін оларға 12 жылдық білім керек екен. Mm-hmm. Сол себепті бәрі барып Назарбаевқа түсті. Оның бірінші курс бітіргеннен кейін олар 12 жыл болып есептеледі. Mm-hmm. Содан кейін олар шетелге тартып, шетелге кетіп қалады екен. Көрдіңіз бе? Қандай жоспарлар? Мен сол балалармен сөйлесіп әңгімелестім. Mm-hmm. Жалпы айтып отқанымыз, енді жаңағыдай ақылы осындай түрлі-түрлі орталықтарды не істеуге болады енді шынын айтқан кезде? Ол жерде балаларды жаңа сіздің Жетісу дарынды Жетісу дарынды орталыққа келу үшін олар арнайы бір конкурстан өтеді. Солай ғой. Енді олар конкурстан өткен кезде біз енді жалпы құру ұйымдастырушы өткізушілеріміз олимпиадаларды, иә, осы облыс көлемінде. Ал бірақ енді облысқа келердің алдында балалардың барлығы қалалық аудандық кезеңнен өтеді. Жаңағы 514-ші бұйрықта министрліктің тек қана 9 бен 11-лердің ғана балалар қамтылмаған. Yeah, yeah. Ол жерде олимпиада 2 мен 4-ші сыныптарға да бар. Ол жерде 5-ші, 6-ші сыныптарға бөлек олимпиада бар. Осы жалпыға бірдей білім беру пәндер бойынша 7-ші, 8-ші сыныптардың жасөспірімдер олимпиадасы бар. Жаңағы сіз айтып отырған 20-24 мысалы мамандандырылған лицейлер, білім инновация лицейінің балалары ол жерде көбінесе қатыспайды, себебі ол жерде мысалы биылда 7-ші сыныптан бастап қабылданады балалар. Е? Енді 5 пенен 24-ті әрине 5-ші сыныптан, бірақ бастауыштардың барлығын аудандарда отыр ғой, былайша айтқанда қарапайым мектептерде отыр. Яғни ауыл мектебінің, қала мектептерінің мұғалімдері, ұстаздары балаларын жақсы дайындаса, аудандық қалалық кезеңге қатыстырса, содан іріктелініп алған балалар бізде облыстық кезеңге келіп қатысады. Мысалы жаңағы жалпыға бірдей білім беру пәндер бойынша олимпиадаға мына осы бізде жақын арада өтті. 500 бала қатысты. Бүкіл Жетісу облысынан 500 баладан біз іріктеп алдық 61 баланы респаға. Республикаға қатысқанға. Ал енді сол 61 бала ғана емес қой, бұл жерде бізде
200'ге жоқ бала марапатталды. Ол жерде сол жаңағы ауылдың мектебінің балалары көбінесе шыққан. Сол ала көліміз бар, ақ суымыз бар, көк суымыз бар, ескелдіңіз бар. Сондықтан да жаңағы Нұртай апамыздың айтып отқаны осы төңірек деген әңгіме. Жаңағы біздің кезімізде деген сияқты. Енді ол шындық. Жаңағы ауылдық мектептер бар, аудандық мектептер бар, облыста басқа өңірлердегі мынау Ескелді мен Көксуларда бұндай конкурстар өтпейді деп айтып отқан жоқпыз. Айтып отырмыз. Сол жаңа сіз айтып отқан 600 бала десек мысалға, сол балалар енді білімді балалар ғой енді, шын айту керек. Сол мектептегі қарапайым ауылдағы мектептің балалары, білімді балалар көп, топ жаратын тағыза солар. Енді қалған балалар, мына қалған балалар, қалған балаларды көтеру үшін қалған балалар. Мен айтайыншы бір ойымды. Айтыңыз, айтыңыз. Қалған балаларды көтеру үшін, мысалы бізде ауылда, ауылды жерлерде көп балаларға жағдайы жоқ балалар, оқуға жағдайы жоқ балалар. Мен соған алтын жүректі мұғалім керек деп ойлаймын. Білімді әр оқушының жүрегіне жол таба алатын алтын жүректі мұғалім болып, әр оқушыменен жұмыс жасап, әр оқушыға білімін дұрыстап берсе, барлық балалар білімді болады деп ойлаймын мен өзімнің ойым. Мен өзім солай ойлаймын. Сондай болған әсебетсіз аламын. Мен қателесуім де мүмкін. Енді былтыр Түркістан облысында 7 сайда қойдым. Мен енді оқығанды айтып отырмын. Бір мектептің түлектері түгелдей 100%, 100% грантқа түсті мысалға. Бір мектептің түлектері ол енді 20 бала бола ма, 40 бала бола ма, қандай? Ол ненің көрсеткіші? Ол ұстаздың еңбегінің жемісі. Еңбегінің жемісі, иә. Сол балалардың жүрегіне жол тапса, қандай қиын оқушы болса да, ол бәрібір ұстазға ереді. Ұстазға ерсе, ол жаңағы білімді болады. Жаңағы бұл кісі енді Совет одағының жаңағы еңбек еткеннен кейін сол төңіректі айтып кетті ғой енді. Мен де Совет одағы кезінде оқыған баламын мысалға. Енді сол сияқты, сол кездегі сияқты мысалға жаңа сіз министерствоның жаңа бұйрығымен біздің облыста, аудандарда, ауылдарда, мектептерде сондай конкурстар, байқаулар өткізіледі, содан іріктеліп іріктеліп деп Совет одағы кезінде тура сондай болған. Тура сондай болған. Қалған балалар үшін деп мынадай орталықтар жұмыс істеген жоқ. Иә. Қалған балаларды, яғни орта деңгейдегі, тіпті ол қай жердегі болатын, қай жердегі мектеп болмасын, ол жерде нашар оқитын балалар болады. Болады, болады. Ол өмір сондай. Әлгі кез келген мемлекетте қабілетіне байланысты. Қабілетіне байланысты баланың мысалға. Енді ауылда да ауылдың қызметкерлері керек қой мысалға. Мал бағуға да, жер жыртуға да мысалға. Слесар деген қазіргі мамандықтар жоқ болып кетті мысалға. Ешкім ештеңе істегісі келмейді. Сонда сол кездегі саясат я болмаса идеологиямыз ба? Жаңадай орталықтар ашқан жоқ. Ана қалған балаларды оқытайық деп. Ақылы, жұрттан ақша жинап. Ол кезде ақылы бірде бір байқаулар я болмаса жаңағыдай. Ол кезде сол балаларды қосымша сабақ өткізетін біз ақысыз. Егер бірінші класстан бастап балаларды әріп тануға. Осыған байланысты қараңызшы, қосымша сабақ өткізетін. Мысалға сіздің орталықтарыңыз ақысыз. Ақысыз. Сіздің орталық мысалға өзі білімін жетілдіремін деп кеп тұрған бала болатын болса қосымша өткізе ала ма? Мысалға? Жоқ, біздің орталықта өкінішке орай ондай қызмет жоқ. Біз тек қана сол айтып отырмын ғой, 514-ші бұйрықтың аясында ғана рұқсат етілген олимпиада мен конкурстарды өткіземіз. Жақсы, жақсы. Облыстық білім басқармасы осындай апай айтып отқандай дәрежедегі істерді істей ала ма? Әрине, ол енді олардың шешімі деңізші. Әрине. Біз енді біздің тұсымызда біз солай жасадық. Өйткені әр оқушыны кішкене білдіріп шығару үшін біз түстен кейін, сабақтан кейін әр оқушымен жеке-жеке жұмыс жасадық. Содан жетістікке жеттік. 10 жыл мен сонда істедім, бастауыш сынып оқушыларында. Сонда бастауыш сыныпта білім жақсы болса, бала ары қарай игеріп, көтеріп алып кете алады. Сосын кейін бұзық оқушылармен де жұмыс жасадық. Бұзық оқушыларға мен дос болдым. Бұзық оқушылармен саяхатқа шықтым. Бұзық оқушылармен шана тептім бірге. Бұзық оқушылармен әңгімелестім. Оның үйіне бардым. Сонымен бірге олармен әңгімелесіп тамақ іштім, шай іштім. Сонымен дос сияқты болып кеткеннен кейін ауыл оқушылар қандай оқушы болса да, ол өзінің ішкі жан сырын саған айтады. Айтады. Сонымен кейін жаңағы ол біртіндеп жаңағы қалыпқа келіп дұрыс оқушы болады. Нұртай Уәлиқызы, енді осы жаңағы сіз енді түсініп тұрмын, жүрегіңізден
жаңағы еңбек еткен сәттеріңізді еске келіп, жаңағы қынжылып отырсыз бүгінгі сәттеріңізді салыстырып. Енді қазіргі жаңағы біз айтып отқан әңгімелер баланың психологиясын бұзбай ма? Білмедім мен. Сіз енді осы тура психолог ретінде айтып отырсыз ғой, жаңағы балалардың ойнайтынын. Олармен барып шай ішетінін деп отырсыз. Бірге жүретінмін, иә. Сол енді қазір енді ондай жоқ, сабаққа барады. Келет менен солай. Ақыл сабақ, ақыл сабақ, ақыл сабақ. Ол өзі ақысын алады да, сабағын береді. Ол балалардың жанын түсінеді деп ойламаймын мен. Өте дұрыс айтасыз. Мен сабаққаным осы ғой негізі. Өйткені, өте дұрыс айтасыз. Өйткені ол өзінің ақысын алады да, беретін сабағын береді. Ол бала түсінді ме? Түсінбеді ме? Ол бала бірдеңе қабылдап алды ма? Алмады ма? Онда ол күннің жұмысы жоқ, өйткені ол ақысын алды ғой. А біз енді ақысыз жасадық. Осы жерде білім бар ма енді? Осы жерде білім жоқ деп ойлаймын мен. Дұрыс айтасыз. Мен де солай ойлаймын. Мен солай ойлаймын. Сондықтан біздің көп балалардың ақсап жатқаны сол. Балалар кінәлі емес бұған. Біздер кінәліміз. Балалар кінәлі емес. Олар жас шыбық қой. Жас шыбықты қалай бұрасаң, солай ол өседі. Түзу бұрасаң, түп түзу терек боп, емен боп өседі. А енді қисық кетіп қалса, сол қисық боп, жаңағы қисық боп кетіп қалады, тәрбие кішкене дұрыс болмаса. Деп өзім ойлаймын мен. Менің ойым. Мүмкін дұрыс емес шығар менікі. Жақсы, сіз ардагер ұстаз ретінде айтуға өз пікіріңізді білдіріп отырсыз. Ал сіз енді бүгін осындай үлкен салада істеп жүрген маман ретінде жалпы пікіріңіз қандай енді? Кез келген бала отбасыда дүниеге келіп, отбасының тәрбиесін алып, көп нәрсені отбасыдан үйренеді. Әрине. Сол себептен мен бұл тұрғыда бүй деп айтар едім. Біріншіден, мықты үштік жұмыс жасау керек. Ата-ана, отбасы, мектеп. Егер де мектеп ата-анаға, балаға дұрыс бағыт-бағдар беріп отырса, сол олимпиадаларын, я болмаса конкурстарын тізбесін беріп отырса, дұрыс, дұрыс. Сол олимпиада мен конкурстарға мынаған осылай дайындалу керек деп бір бағыт-бағдар беріп отырса, онда сол ата-ана, сол баланы апарып ақылға, я болмаса басқа да жағдайға итермелемейді. Себебі айналып келген кезде, сол ақылға қатысқан кезде, ол қаржыны кім төлейді? Оны ата-ананың қалтасынан шығады. Әрине, әрине. Ол бала өздігінен мен мынаған қатысам, мен мынаған төлеймін деп оның қалтасында ондай ақша жоқ. Айналып келген кезде түбінде. Сондықтан да осы жерде бір жақсы, жаңа айтып кеттім ғой, үштік жұмыс жасау керек. Ата-ана, отбасы, мектеп. Сол үштік жақсы бір-бірімен қарым-қатынаста болатын болса, мәліметтер толыққанды дұрыс ата-анаға жеткізілетін болса, және де баланың біліміне деген күшті жұмсаса мектеп, онда ұтылмаймыз біз. Ұтылмаймыз, иә. Дарынды балаларымыз көп болады. Ақмарал Ақиқызы, сіз жақсы пікір айттыңыз. Міне қазір мысалға. Ардагер ұстаз ретінде мынау көріп отырған ата-аналарға хабарыңыз соңында не айтар едіңіз сіз? Құрметті ата-аналар, сіздер өздеріңіздің балаларыңызды болашақта жарқын болған, егемен елімнің керемет азамат болғанын қаласаңыздар, балаларыңызға осы кішкентай кезінен бастап қараңыздар. Балаларыңызға бір дос сияқты болыңыздар. Ұстаздармен араласып, ұстаздар да балалармен дос сияқты араласып, олардың жүрегінен орын таба білсеңіздер, бұзылмайтын қамал жоқ деп ойлаймын. Барлық бала әлемдегі Қазақстан бойынша барлық балаларда өзінің орнын тауып, ерен еңбек егері болады деп ойлаймын. Рахмет. Құрметті көрермендер, бүгін біз жалпы мынау мектеп төңіректеріндегі түрлі-түрлі байқаулар мен конкурстар жайында әңгіме еттік. Жалпы алдағы уақытта міне жаңа Қазақстан деп жатырмыз. Қазақстанның болашағы зор. Тәуелсіздігіміз мәңгілік болсын. Тәуелсіздігіміз мәңгі болатын болса, болашақ балалар біздің болашағымыз, солар тәуелсіздікті әрі қарай жалғасын, сол балалар. Ол балалар тек қана білімді болу керек. Сол себепті біздің елімізде, біздің қоғамымызда білімді жастар, білімді азаматтар көп болсын. Сіздердің бүгінгі келіп өз пікірлеріңізді білдіргеніңіз үшін рахмет. Осымен бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Хош, сау болыңыздар.